Ал бисмиллах, я Раббым, тек қана бір сенің разылығың үшін осы сабақты көремін, мен үшін сондай бір пайдалы болсыншы деп ниеттеніп отырып көріңіз. Сол кезде сізге иншалла шынымен пайдалы болады. Ал бисмиллах. Жетістікке жету құпиялары, екінші бөлім. Қазір сіздерге сондай бір күшті ғибратты оқиға айтып берейін. Бір елді мекенде патша болады. Патша екі өзінің жаңа сарбазын қол астындағы тапсырмаға жібереді, басқа елді мекенге. Тапсырмаға жібереді. Елден шығатын кезде екі жолаушы сарбаз тапсырмаға бара жатқан. Біреу айтады, мен патшаның атын қолданамын дейді. Екінші айтады, мен өзім справлюсь, мен өзім әйтеуір бір нәрсе қылып шығамын дейді да. Жолда енді неше түрлі жағдайлар болуы мүмкін ғой. Сол кезде екеуі бірақ екі жолмен жүреді. Сөйтіп бірінші патшаның атымен жүрген адам, патшаның атын қолданатын адам, үнемі жолы ашық болады екен да. Жолы ашық болғанда қалай? Алдынан қарақшылар келеді, ол қарақшыларға тап болған кезде, мен осының атымен келе жатырмын деген кезде сразу қоя қалады екен қарақшылар. Қарны ашқан кезде бір асханаға кіреді екен да, жолдағы кафе болсын, дәмхана болсын, қарны ашқан кезде, мен осының атымен жол жүріп келе жатырмын дейді екен да, өйстіп. Сол кезде оларға бәрі тамақтарын да береді, суын да береді, жатқызатын жерін бәрін төсегіне дейін салып береді екен. Ал екінші адам өзіне сеніп, өзінің күшіне, өзінің қару-жарағына, өзінің қылышына, өзінің білегіне сеніп келе жатқан адам жолда қарақшыларға тап болады ғой. Екеуі де тура бірдей алдына сынақтар шығады. Екеуі де қарақшыға тап болады, екеуінің де қарны ашады, екеуі де түнде жаурайды, екеуі де жолда шөлдейді. Мына екінші адам өзінің күшіне, өзінің қабілетіне, өзінің білегіне сеніп келе жатыр ғой. Жолда қарақшылармен тап болған кезде өзі төбелеседі екен да, өзі. Мен қазір жеңем дейді, ничего страшного, мен әскеримін ғой, мен бұл дайындықтан өткен ғой деп, бірақ ұтылып қалады екен. Таяқ жеп, быт-шыты шығып, жолда қарны ашып, шөлдеп, әбіршіп қиналып жетеді екен да, точка Б-сына. Мынау адам барлық жерге мен осының атымен келе жатырмын, мен осының атынан жүрмін деп, зеленый карточкасын көрсетеді да, бәрі жол ашады оған. Ала ғой деп, тамағында суын да береді, жататын жерін де береді, артығымен де жолға салып жібереді деген сияқты да. Жолда қарақшылар да тиіспейді, мен осының атындамын деп сразу карточкасын көрсетеді екен да. Ол қарақшылар да кетіп қала салады екен да. А мынау онда ешнәрсе айтпайды, өзіне сеніп жүреді, қиналып кетеді. Сөйтіп екеуі точка Б-сына келеді. Сөйтсе, патшаның атынан жүрмін деген адам, ол бізде өмірде Алланың атымен жүрмін деген екен ғой. Яғни мен Алланың атымен жүрмін деген, бисмиллах деген сөз да, бисмиллахир-рахманир-рахим деген сөз. Мен Алланың атымен келдім, мен Алланың атымен жүрмін десе, бүкіл жерде зеленый цвет дейді да. Яғни қыздар, көріп отырған оқырман, бисмиллах кез келген істің сәтті аяқталуы, жеңіл аяқталуы, берекелі болуы, жан-жақтан көмектің өзінің келуі, результаттың осылай жеңіл болуы, адамдардың өздері келіп, не істейін саған, қандай көмек берейін, мә тамақ, мә саған су деуінің бірден бір құпиясы ол Алланың атымен жүру. Зеленый карточканы көрсетіп жүру да. Яғни үнемі зеленый карточканы шығарып жүру, мен Алланың атымен жүрмін деп, ең бірінші ол өзіңе, үнемі өзіңе напоминание, мен Алланың разылығы үшін деп, шынымен өзі жерде зеленый карточкан болса, адамдар өзі саған көмектесу келеді екен. Өзі саған мен саған қалай көмектесе алайын, видеоны түсіріп берейін ба, реклама жасап берейін ба, давай мен сенен сатып алайын, давай мен сені қолдайын деп өздері келеді екен да. Аллах разылығы үшін деген ниет үшін. Алла саған адам жан-жағына сондай көмек жіберіп қояды екен. Бір ниеттің қандай маңыздылығы. Негізі бисмиллах деген сөздің өзі мен Алладан көмек сұраймын деген мағына береді екен да. Яғни байқасаңыздар, кез келген бисмилля деп басталған амал, бисмилля деп басталған жоба, проект ол берекелі. Өйткені сен өзің күшіңе сеніп тұрған жоқсың ғой. Өзің күшіңе сенсең, сарбаз сияқты, просто ешнәрсе айтпай өзің жүре бересің. Өзің құрал-саймандарыңа, яғни өзің қабілетіңе, өзің біліміңе, өзің миыңа сенесің да, я сама справлюсь деп жүре бересің. Ал сен бұл жерде өзің емес, Құдайға сеніп тұрсың ғой. Яғни Аллахым, мен қолымда еш нәрсе жоқ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Раббым,
деп жаңағы мен сенен бисмиллах деген, мен сенен көмек сұраймын деген мағына екен да. Яғни бисмиллах деп тамақ бастау, бисмиллах деп жоба бастау, бисмиллах деп видео бастау, бисмиллах деп дұға жасау, бисмиллах деп намаз бастау, оның барлығы Аллахым сенен көмек сұраймын, көмек сұрай отырып бастаймын деген мағына береді екен. Яғни жетістікке жету құпияларының екінші бөлімінің сыры ол бүкіл нәрсені, бүкіл жобаны, әрбір қадамды, әрбір көзің ашты ма таңертең сразу бисмиллах деп ашу, су іштің ба бисмиллах деп ішу, бізде сүннет ол. Кез келген нәрсені бисмиллах деп бастасаң, ол жерде міндетті түрде береке болады деген сөз. Бұл сөз менің сөзім емес, бұл сөз ғалымдардың зерттеп кеткен, сахабалардың айтып кеткен, пайғамбарымыздың айтып кеткен өсиеті, аманаты. Осы амалды, осы лайфхакты бүкіл жобаларымызға, бүкіл амалдарымызға қолданайық, иншалла. Сол кезде бізге жолымыз ашық болады, міндетті түрде. Менің каналыма тіркеліп кетіңіздер, Алла қаласа сіздермен пайдалы біліммен бөлісу ниеттемін.